Ассаламу алейкум, қадірлі ағайын. Жетісу арнасында тарих талқы бағдарламасы. Тарихтың әр кезеңінде ұлтым деп шыққан ұлдары болған. Бүгін солардың бірі алаш деп партия құрып, алаш орда деп үкімет құрған алаш қайраткерлерінің сол кездегі бастарын бәйге еткен ерлігі, үміті мен күдігі, келер ұрпаққа талдауына қалдырып кеткен таусылмас мұрасы жайында сөз қозғаймыз. Ал студиямыздың қонағы Жетісу мемлекеттік университетінің Қазақстан тарих кафедрасының доценті, тарих ғылымдарының кандидаты Сантаева Күлімкөз Теңізбайқызы. Қош келдіңіз. Күлімкөз Теңізбайқызы осы 1917 жылы 9 желтоқсан мен 13 желтоқсан аралығында екінші съезінде осы Алашорда үкіметі жарияланған екен. Содан бері 100 жыл өтті. 100 жылда талай өзгерістер болды. Ол алаш қайраткерлерін халық жауы деген кездерде болды. Олардың барлық еңбектерін өртеп, оқытпай, тыққан кездерде болды. Енді Аллаға шүкір, осы тәуелсіздік алғаннан бері сол тарихи тұлғаларымызды тауып, жарыққа шығарып, рухын аспандатып жатырмыз ғой. Бүгін мен осы 100 жылдық тарихы бар дүние, сол кезде қалай басталды? Алаш қозғалысы деп, алаш партиясы деп, алаш үкіметі деп қазір айтып жүрміз ғой. Сол алаш қозғалысы қалай басталды? Соның әңгімемізді бастасақ. Алаш қозғалысының басталуын бұл қазақ зиялыларымен тікелей байланыстырамыз. Өйткені мынау 20-шы ғасырдың басы қазақ елі үшін өте ауыр жағдай болды. Қазақ интеллигенциясы, оның ішіндегі Әлихан Бөкейханов, Міржақып Дулатов, Ахмет Байтұрсыновтар 20-шы ғасырдың басында осы қазақ еліне деген ең өткір мәселелерді шешудің жолын іздеді. Бұл алаш партиясы негізі тарихта 1905 жылдары құрылу керек еді дейді. Себебі сол кездегі патша үкіметінің отарлау саясатына қарсы бағытталған ұлт азаттығы, ұлт бостандығы туралы, ұлт теңдігі туралы үлкен күрделі мәселе қойылды. Бірақ өздеріңізге белгілі 20-шы ғасырдың басында мынау Столыпиндік реформа қазақ жерін тағы да отарлау, яғни келімсектерді одан бетер қазақ даласына қоныстандыру. Одан кейінгі 1905-1907 жылдардағы Ресейдің өзінде Петерборда болған мынау бірінші орыс революциясы, яғни қанды жексенбі. Осы бірінші орыс революциясы басталысымен осы бірінші орыс революциясының Қазақстанға қандай әсері болды? Осы кезде қазақ зиялылары өздеріңізге белгілі 1905 жылдары, 7 жылдары мынау Қарқаралы петициясы, қазақ зиялылары ендігі жерге патша үкіметінің жүргізіп отқан отарлау саясаты, оның ішіндегі жер мәселесін шиеленісуін, яғни халықтың өз алдына ел болуға, бостандыққа, теңдікке ұмтылуын көздеді. Осыған байланысты патша үкіметіне петиция, яғни жариялады, петиция, өтініш жасады. Бірақ осы бірінші орыс революциясының соңы бұл қазақ даласындағы қазақ зиялыларын қуғындаумен басталды. Кейіннен Әлихан Бөкейхановты Павлодардың түрмесіне қамайды, одан кейін Міржақып Дулатовты қамайды. Бірақ осы кезде Ахмет Байтұрсынов бірінші орыс революциясынан кейін Орынборға кетуге мәжбүр болады. Сөйтіп 1913 жылы Орынборда мынау қазақ газетін ашылуына түрткі болады. Ал Міржақып Дулатов осы 1909 жылы түрмеден босатылады да бірден Орынборға барады. Сол Ахмет Байтұрсыновтың төңірегінде осы қазақ газетін шығаруға көмектеседі. Енді ол кез Ақ патшаның кезі ғой. Сонда бұл кісілер сол Ақ патшаға қарсы басылады әңгімені бар. Қозғалыс сол кезде патшаның жағы отарлау саясатына қарсы. Ондағы жер мәселесі. Өйткені Ахмет Байтұрсыновтың сөзі бар ғой. Міржақып Дулатовтың сол кездегі қазақ елінің өмір сүруінің өзі проблемаға айналды дейді. Күнкөріс, өйткені күнкөріс неге тірелді? Қазақтың жеріне тірелді. Қазақтың малы қазақтың жаны болды. Өйткені малсыз осыншама Қазақстан территориясында күнкөру мүмкін болмады. Ал енді ғасырдың басында жер мәселесі мүлде шиеленісіп кетті. Ендігі жерге қазақтың барар жері басар тауы болмады. Өйткені жер жоқ, жер болмағаннан кейін мал жоқ деген сөз. Ал мал жоқ деген сөз ол қазақтың күнкөрісі мүшкіл болды. Өйткені қазақтың жаны да мал болды. Өмір сүруі, тіршіліктің мәні бұл малда болды. Өйткені осыншама территорияны мал шаруашылығымен айналысу арқылы өзінің қажетіне жаратып отырды. Мысалы сол кезде мынандай пікірлер болған екен. Алаш партиясы туралы ұсақ ұлттық буржуазияның партиясы десе, екіншісі бүкіл байлардың саяси ұйымы деген болыпты. Содан кейін
бұл жаң жартылай федалдық байлардың партиясы дегенде сонай бір пікірлер болған екен. Қалай болғанда да сол кездегі осы партияға кірген, партияға сол кезде қатысқан зиялыларды не біріктірді деп ойлайсыңды? Енді бұның бәрі жаңағы федалдық деп атырық, немесе ұсақ деп, бұл кеңестік кезеңдегі алаш партиясына жабылған жала. И кеңес үкіметі коммунистік идеология солай уағыздады. Сонда насихат жүргізді. Алашты теріс бағытта, оған қате теріс баға берді. Өз кезінде, мысалы, алаш партиясы өзінің дұрыс бағасын алмады. Біз тек қана тәуелсіздік алғаннан кейін ғана, біз алаш партиясына, алаш ордаға өзінің ақиқатын айтып жатырық. Ал оған дейін кеңестік кезеңінен бастап, бұл алаш партиясына дұрыс баға берілмеді. Енді қазір қалай деп ойлайсыз, беріліп жатыр ма баға? Енді бүгінгі күнде бұл алаш партиясына, алаш орда үкіметіне байланысты ол тарихтың өзі ақиқатын 100 жылдан кейін шығарып отыр. Шынымен де бұл алаш партиясы байлардың емес, бүкіл ұлтқа қызмет еткендігін бүгінде тарих қойнауында жатқан тарихи деректердің өздері дәлелдеп отыр, ғылыми түрде. Енді жаңа жер мәселесіне тағы да бір ойламыз. Сонда сол кезде, мысалы қазір бір деректер айтылып, жаңағы қазақтың өздерін кінәлайтын тұстары да бар ғой, мысалы жерлерін сатып кеткен, беріп кеткен деген сияқты. Сондай бір жерлерін сатып кеткен, беріп кеткен емес, енді жер мәселесінің өзі неге шиеленісті? Ол патша үкіметінің отарлау саясаты. Өйткені 1867-68 жылғы реформа жүргізілді Қазақстанда. Патша үкіметі осы кезден бастап Қазақ даласына келімсектерді орналастырды. Арнайы жоспарлы түрде мемлекеттің тарапынан келімсектердің келуіне жағдай жасады. Оның астарында не жатыр? Өйткені патша үкіметінің ендігі жерге Қазақ даласында жүргізіп отқан саясатын қолдайтын әлеуметтік тірек қажет болды. Сол тірек бұл Ресейдің ішкі аудандарынан келген келімсектер болды. Енді қараңыз, реформаның негізінде Қазақ даласы, Қазақ жері Ресейдің мемлекеттік меншігі деп есептелді. Ендігі жерге Қазақ бір жерден екінші жерге көшіп қону үшін де патша үкіметінен рұқсат сұрау керек болды. Сонда бұл жер мәселесінің астары сонау патша үкіметінің отарлау саясатында жатты. Ал енді 20-шы ғасырдың басында жер мәселесі мүлде шиеленісіп кетті. Енді мына Столыпиндік реформадан кейін патша үкіметі айтады қазаққа: сен 15 десятинадан жер ал дейді. Сөйтіп ол жерге егін егіп, мал бағып күн көр дейді. Осы кезде қазақ зиялыларының көзқарасы тағы да екіге бөлініп кетеді. Айхаптың төңірегіндегілер, яғни ол Мұхамеджан Сералин, Жаханча Сейдалин, Бақытжан Қаратаевтар өздері жер алып, үлгі болып айтады: біз дейді, ендігі жерге дейді мына тілеусіз қонақтардың бүгін ертең келіп бітпейтін күні жоқ дейді. Біз бүйте берсек жерсіз қаламыз дейді. Одан да біз жер алып отырықшы болайық, өнерге, білімге ұмтылайық дейді. Бұл да өмір ақиқатынан туған пікір дұрыс. Бірақ Әлихан Бөкейханов бастаған Ахмет Байтұрсын, Міржақып Дулаттар қазақтың төңірегіндегі, қазақ газетінің төңірегіндегі зиялылар былай дейді: 15 десятинадан дейді жер алынбайды дейді. Ол 15 десятинадан егер жер алып оған егін егем немесе мал бағам десең, ол сенің адасқаның қазақ дейді. Біз дейді патша әдейі жасап отыр дейді. Біз қазаққа 15 десятинадан жер беріп жатыр, егер қазақ жер алса, ол отырықшыландыру деген жатыр. Ал қазақ зиялылар сол отырықшыландырудың астарындағы отарлау саясатын көріп отыр. Қазақтың жерін көптеп алу, сөйтіп қазақты жерсіз қалдырады. Енді көшіп жүрген халықтан гөрі отырықшы халықты басқару оңайға түсті ғой. Патша үкіметі соны іздеді. А қазақ зиялылары, Әлихан Бөкейханов айтты, ол бір шаруашылықтан екінші шаруашылыққа өту, ол өте тиімсіз деді. Қазақтың дейді бүгінгі күн көріп отырған шаруашылығын өзгертуге болмайды дейді. Бірақ қазақ мәңгілік көшпелі болып қалмайды. Біз түбінде ол 250 жыл болар ма, 100 жыл болар ма, эволюциялық жолмен біз отырықшыланамыз деді. Сөйтіп отырықшыландырудың астарындағы отарлау саясатына қарсы болды. Әлихан Бөкейханов айтады, егер дейді 15 десятинадан жер алып, бұл жерге мал бағылады, егін егіледі десеңіз, аяққа тар етік кигенмен бірдей дейді. Ол шаруашылықты өзгерту төре келе жатыр деп тымақ емес дейді, басыңнан жұлып алатын. Ол өзгертуге болмайды дейді, бірақ біз мәңгілік көшпелі болмаймыз дейді. Біз ақырында эволюциялық жолмен отырықшыланамыз дейді. Енді біз тарихты білеміз, жаңағы ашаршылыққа алып келген сол саясат қой жаңағы. Иә, осы саясат. Мысалы 300 жылғы патша үкіметінің жүргізе алмаған саясатын большевиктер кеңес үкіметі бір қаулымен бір-екі жылда қайтты.
Қырылды. Сол кезде айтқан Әлихан Бөкейхановтар. Обал не керек, сол заманда қазақ зиялыларымен бірге қазақ даласында көптеген ғалымдар арнай патша үкіметінің арнай тапсырмасымен жүргізілген экспедициялар болған. Сол экспедицияны басқарып отырған Шербина экспедициясы, кейінгі Швецов экспедициялар. Бұлар, ол ғалымдар адал болған, қызметіне адал болған. Сонда сол экспедицияның қорытындысы бойынша айтқан, қазақта деген, қазақ даласында артық жер жоқ деген. Артық жер жоқ деген, бірақ патша үкіметі артық жерді шығарыңдар деді. Ал профессор Швецов айтады, егер дейді, біз қазақ даласында қазақтың күн көріп отқан шаруашылығын өзгертетін болсақ, оларды отыршыландыратын болсақ дейді, онсыз да сусыз даланы біз адамсыз далаға айналдырамыз дейді. Шынымен де солай болды. 20-30 жылдарда кеңес үкіметінің жүргізген саясаты 32 жыл, 33 жыл қазақтың онсыз да сусыз даланы адамсыз далаға айналдырды. Жақсы. Енді жаңа алаш қозғалысына қайтып оралайық. Мысалы, қазіргі заманда енді біз көп неге бүгінгі көзқараспен қараймыз ғой, бірақ ол кезде қазіргідей телефон жоқ, телевизор жоқ, қазақтың жері деген анау Атыраудан Алтайға дейін созылып жатыр. Сонда осы аралас қозғалысы бүкіл Қазақстанды қамти алды ма сол кезде? Бәрі бір кісідей атсалыса алды ма сонда? Қамти алды. Сол үшін де қазақ зиялылары мысалы 1911 мен 15 жылдары Айхаб журналы шығып тұрды, ал кейіннен 1913-18 жылдары Қазақ газеті шығып тұрды. Қазақ газеті арқылы, соның кезде Ахмет Байтұрсынов айтады, бұл Қазақ газеті, газет дегеніміз дейді, ол адамның құлағы, көзі дейді, аузы дейді. Осы газет арқылы бүкіл қазақ даласын басын қосты. Ол жайдан жай айтылған жоқ. Енді ол Алаш партиясының құрылуына 1905 жылдары, яғни ғасырдың басында патша үкіметі мүмкіндік бермеді. Патша үкіметінің отарлау саясаты кезеңде патша үкіметінің қуғын сүргін революциядан кейінгі жағдайда Алаш партиясын құру мүмкін болмады. Ал енді одан кейінгі патша үкіметінің енді 20-ші ғасырдың басында жүргізіп отқан саясаты. Столыпиндік реформаны былай алып қояқ. Өйткені 17 жылдың қарсаңында қазақ даласында 2 миллион десятина жер алынып, оған 45 миллион келімсектер келіп орналасқан. Осы кезде Ахмет Байтұрсын, ой, Міржақып Дулатып айтады, бұл тілеусіз қонақтардың дейді, бүгін ертен келіп бітпейді дейді бұлар. Енді кейінгі соғыстың басталып кетуі, 1914 жылы, бірінші дүниежүзілік соғыстың басталып кетуі, онсыз да қиын жағдайды шиеленістіре түсірді. Енді патша үкіметінің құрамында болғаннан кейін Қазақстан. Бұл соғыс тікелей Қазақстанға да қатысты болды. Қазақтар соғысқа қатысқан жоқ, қолына қару алып барған жоқ, бірақ бүкіл алым-салық, азық-түлік проблемасы, майданға деген жылқы бәр қазақтан тартып алынды. Қара жұмыс қалды. Кейінгі 16 жылғы 25 маусымдағы патша үкіметінің жарлығы, яғни 19 жас пен 43 жас, кейіннен 31 жас еді ғой, ер азаматтарды майданға қара жұмысқа алу, ол елдегі отарлау саясатының шырқау шегіне жетті. Халықты бүкіл қазақ даласын көтеріліс қалып келді. Наразылық болды, ашықтан-ашық наразылық болды. Неге патша үкіметі қазақтың жігіттерін қолына қару беріп майданға жібермеді? Ол қорықты, ол қарудың өзіне атылатын. Сондықтан да оларды қара жұмысқа жұмсады. Бұның өзі 16 жылғы жағдайдың өзі қазақ даласындағы жағдайды мүлде шиеленістіріп жіберді. Енді жасы айтыңыз ғой, бұл 1905 жылдары басталды Алаш қозғалыс деп. Енді Алаш партиясы құрылды одан кейін. Ол партия қалай құрылды, қалай себеп, кім себепші болды? Енді қараңыздар, 16 жылғы көтеріліс тағы да қазақ зиялыларын екіге бөлді. Қазақ зиялыларының бір тобы, бұл мынау Айхаптың төңірегіндегі дейді. Оның ішіндегі мынау жас буыны қазақ зиялыларын көтеріліске шығайық деді. Мына патша жарлығын орындамайық деді. Бұл да дұрыс бір жағынан. Өйткені отарлау саясаты шырқау шегіне жетті. Қазақтың өмір сүруі проблемаға айналды. Соғыстың басталуымен, мына 16 жылғы көтеріліс жарлықтың шығуымен енді қазақ даласы, қазақ баласы түнде ұйқыдан, күндіз күлкіден айырылды. Осы кезде не істеу керек еді? Ал қазақ зиялыларының екінші бір тобы, Әлихан Бөкейханов бастаған, Міржақып Дулатов бастағандар бұл жарлықты орындайық деді. Ондағы мақсат біз халықтың іргесін сақтап қаламыз деді.
қарапайым халық қырылмайды деді. Ал егер көтеріліске шығатын болсақ, қарапайым халық қырылып қалады деді. Тағы бір айта кететін жағдай, осы кезде қазақ даласында патша үкіметінің қазақ әскерлері болды. Ол Оралда, Жетісуда. Қазақ әскері өзінің қандай да бір өзінің жүргізіп отқан саясатына қарсы шыға қалған кезде халықты оны басып жаншитын оның әскері болды. Ол Бақай шағына дейін қаруланды. Сонда қазақ зиялылары айтты. Егер біз көтеріліске шығатын болсақ, ол әскермен басып тастайды деді. Шынымен де солай болды. 16 жылғы көтерілісті басу үшін патша үкіметі өзіміздің Жетісу қазақ әскері немесе Оралда қазақ әскері емес, ол сырттан әскер шақыртты. Анау Петербурдан, Свердловскіден, Орынбордан, Ташкенттен, Ферғанадан әскер шақырды. Сол әскердің күшімен көтеріліске шыққан халықты басып жаншыды. Ал қазақ зиялыларының екінші тобы бұл бұйрықты орындасақ деді. Былай деді, бұйрықты орындайық деді. Бұл қазақ жігіттері қара майданға кетіп бара жатыр ғой, қара жұмысқа деді. Ол соғысқа емес деді. 40 жыл қырғын келсе де ажалы келген үйлер көрсін, барсын жігіттер деді. Бірақ олар майданға кетіп бара жатқан жоқ қой деді. Егер біз патша жарлығын орындайтын болсақ, ел іргесін сақтап қаламыз деді. Бала шаға, әйел, шал кемпір қырылмайды деді. Елде ойран болмайды. Біз бүлікшіліктен елді сақтаймыз деді. Бірақ өкінішке орай патша үкіметінің жарлығын орындамаймыз деп жер-жерде қазақ елі қайтты, көтеріліске шықты. Ол Жетісуда, ол Торғайда, барлық жерді қамтыды. Сөйтіп майданға азаматтарды бермейміз деді. Бірақ патша үкіметі өз дегенін орындады. Бәрібір майданға қайтты. Қара жұмысқа қазақ азаматтары барды. Енді осы кезде қазақ зиялыларының қызметі өзгере бастайды. Әлихан Бөкейхановтар елде қалып отыруға болмайтынын көз жүгіртеді. Сөйтіп Әлихан Бөкейханов осы кезде мынау батыс майданға Минск жеріне барады. Сөйтіп батыс майдандағы қазақ жігіттерінің жағдайын көреді. Қазақ жігіттерінің жағдайы өте мүшкіл еді. Көптеген қазақ жігіттері мынау ауа райына байланысты туберкулез, көксау көп жігіттер ауырып жатыр екен. Сөйтіп мынау қазақ жігіттері өмір сүріп жатқан барақтарды барып көреді. Майдандағы, жаңа батыс майдандағы қазақ жігіттерінің жағдайын көреді. Сөйтіп көрген кезде Әлихан Бөкейханов ендігі жерге бос қол қосырып отыруға болмайтын мынау қазақ жігіттерінің мұң мұқтажын айтып патша үкіметіне өтініш білдіреді, арыз жазады. Сонда айтады, қазақ жігіттеріне дейді, 5 мезгіл намаз оқуға рұқсат беріңіз дейді. Қазақ жігіттері шошқаның етін жемейді дейді. Оларға сиыр еті, жылқы еті керек дейді. Қазақ жігіттері 5 мезгіл намаз оқуын бөлме беріңіз дейді. Одан кейін қазақ жігіттеріне айтады, бұл жерде Ресейдің жері, жаңа Белоруссияның жері ғой, батыс майдандағы. Бұл жер мұнарлы, күннің көзі жоқ дейді, ауа райы дымқыл. Сондықтан да бұл жерде ауру өте көп дейді. Сондықтан да сіздер өздеріңіз ұйықтап жатқан бөлмелеріңізге дейді, кірлеріңізді жаймаңыздар, кірді бөлек жаю керек. Іш киімдеріңізді таза жүріңіздер дейді, өйткені көп ауру, жұқпалы ауру көп болады дейді. И сосын патша үкіметін айтады, қазақ жігіттері көптеген қазақ жігіттерін көксау, тымау аурумен, басқа да ауруларымен ауырып жатыр екен. Бұларды қайтеміз нанға ортақ қылып дейді, бұларды елге қайтарайық дейді. Сондай өтініш жасап, Әлихан Бөкейханов қазақ жігіттерінің ортасында жүріп, Алаштың Әлихан деген атқа ие болады. Жақсы. Енді партияның қалай құрылған? Енді бұдан кейінгі жағдайдың өзі өзгеріп сала береді. 16 жыл көтерілісті патша үкіметі басады күз айында. Сөйтіп қаншама мыңдаған адамдарды каторгаға, Сібірге, оларды ату жазасына кеседі. Сөйтіп көтеріліске қатысқан көтеріліс басшыларында дараға асады. Сөйтіп аяусыз жазалайды. Бұның ақыры өздеріңізге белгілі 1917 жылға Ақпан революциясына ұласты. Ақпан революциясының нәтижесінде бұл Петербурда болған, Ресейде болған буржуазия табы билікке келді. Патша үкіметі құлады. Бұл патша үкіметі құлап, буржуазия табы билікке келіп, Ақпан буржуазиялық демократиялық революциясы жеңіске жетті. Қоғамда демократия орнатамыз деді. Буржуазия табы билікті өз қолына алды. Ал енді қазақ даласында бұның ықпалы мықты болды. Осы кезде Әлихан Бөкейхановтар қазақ зиялылары майданда, жаңа батыс майданда жүріп, Алаш азаматына деген үлкен қазақ газетіне үндеу жариялайды. Сонда айтады, 1917 жылғы Ақпан революциясының нәтижесінде патша үкіметі құлады дейді.
Патша үкіметінің құлауы Қазақ даласында бостандық, теңдік, тәуелсіздік таң атты дейді. Сіздер ешкімнен қорықпаңыздар, Құдайдан ғана қорқыңыздар. Ел бірігіп еңбек етейік, ел іргесін сақтайық. Біз араздықты тастайық, еңбек етейік, ел іргесін сақтауға қызмет етейік деп алаш азаматына деген үндеу жариялайды. 25 телеграмма жібереді облыс-облыстарға. Сөйтіп, бірігейік, ел іргесін сақтайық дейді. Осы кезде Әлихан Бөкейхановтар ендік жерге Ақпан буржуазиялық демократиялық революциясынан кейін елде қос үкімет пайда болады. Ол біріншісі Ақпан буржуазиялық демократиялық революциясынан кейінгі уақытша үкімет, яғни бұл буржуазия табы. Екінші бұл большевиктер, яғни жұмысшы шаруа солдат үкіметі, оны басқарып отырған Ленин болды. Енді Ақпан революциясынан кейін қазақ зиялылары Әлихан Бөкейханов бұл Торғайдағы уақытша үкіметтің халық комиссарлар қызметін атқарады. Яғни уақытша үкіметке қызмет етеді. Ал Мұхамеджан Тынышбаев болса, Жетісудағы уақытша үкіметтің халық комиссарлар қызметінің төрағасы болып, уақытша үкіметке қызмет етеді. Алғашқы кезде уақытша үкіметтің жүргізіп отқан саясаты қазақ зиялыларының көңілінен шығады. Бұл мына 16 жылғы көтеріліске енді соғыс аяқталып отыр ғой. Мына майданда қара жұмыстағы қазақтарды елге қайтарады. 16 жылғы көтеріліске қатысқандарға рахым, анау кешірім жасайды, мүмкіндік береді. Ендігі жерге мынау қазақ зиялылары қайтеді уақытша үкімет арқылы біз теңдікке қолымыз жетеді дейді. Бірақ уақытша үкіметтің жүргізген саясаты уақыт келе қазақ зиялыларының көңілінен шықпайды. Осы кезде Әлихан Бөкейхан бұрын ол Ресейдегі конституциялық демократиялық партияның мүшесі болған, кадет партиясының мүшесі болған. Кейін Әлихан Бөкейхан мен кадет партиясынан неге шықтым деген қазақ газетіне өзінің мақаласын жариялайды. Сонда айтады, мен кадет партиясына дейді, яғни уақытша үкімет сол кездегі Қазақстанда уақытша үкіметтің енді қызмет жүріп отыр ғой, мен сонда олармен үш мәселеге байланысты келіспеймін дейді. Кадет партиясына үш мәселеге байланысты келіспеймін дейді. Ол бірінші мәселе бұл автономия дейді. Біз өз алдына жеке автономия болуымыз керек дейді. Қазақ автономиясы болу керек дейді. Ұлт автономиясын құруымыз керек дейді. Бірақ бұл Ресей Федерациясының құрамында дейді. Бірақ федерация деп отқанымыз бұл құрдас дегенді білдіреді дейді. Сонда біз құрдас автономия боламыз, бірақ өз тізгініміз өз қолымызда. Саяси билік өз билігіміз өз қолымыздағы автономия боламыз дейді. Екіншіден жер мәселесімен келіспеймін дейді. Біз Қазақ Әлихан Бөкейхановтар айтады осы кезде уақытша үкіметке. Біз мынау келімсектерді қазақ даласына келтіруді тоқтатуымыз керек дейді. Болды, қазақ даласында жер жоқ. Бірінші кезекте келімсектердің келуін тоқтатуымыз керек дейді. Өйткені қазақта жер жоқ дейді. Бірінші кезекте енді патша үкіметі тартып алған жерді дейді, қазақтарға беруіміз керек дейді. Артылып жатса ғана келімсектерге беруге болады дейді. Ну, басты мақсат бұл патша үкіметі тартып алған жердің бәрін қазақтарға қайтару керек дейді. Ол патша үкімет тартып алған жердің бәрі бұрынғы жақсы жайлаулар мен қыстаулар болды ғой. Қазақтың отырған жері болды. Сол жерден қуып шықты да қазақтарды ол жерге келімсектерді орналастырды. Енді екінші мәселе мен жер мәселесі дейді. Қазақтың жері еш уақытта сатылмау керек дейді. Себебі қазақ ертең жерін дейді, башқұртқа сатса, башқұрт оны мұжыққа сатты, сөйтіп қазақ жерсіз қалады дейді. Қазақтың жері еш уақытта сатылмау керек дейді. Мен осыған қарсымын дейді. Үшінші мәселесі ол дін мәселесі дейді. Дін мемлекеттен бөлек болу керек дейді. Мен осы үш мәселемен кадеттермен келіспеймін, сөйтіп мен өз алдына алаш партиясын құруды жөн деп ойладым дейді. Сөйтіп 1917 жылы 21-26 шілдеде Орынборда бірінші жалпы қазақ съезінде алаш партиясы құрылады. Бірақ жаңа айттыңыз ғой, алаш партиясы, алаш орда үкіметі бүкіл қазақ даласын қамти алды ма деп, қазақ даласын қамти алды. Өйткені алаш партиясы құрылмас бұрын бүкіл облыстарда қазақ съездері жүреді. Бүгінде ол зерттелген тақырып. Қазақ съездері болады. Сол қазақ съездері арқылы алаш осы бірінші жалпы қазақ съезіне өзінің делегаттарын жібереді. Бұл ендігі жерге бүкіл қазақ зиялылары алаш партиясын құру керек деп сол Орынборда бірінші жалпы қазақ съезінде бас қосады. Сосын екінші съезінде алаш орда үкіметі құрылтырылған күні болады. Иә. Енді ол енді алаш партиясын құрды.
Алаш партиясының бағдарламасы Қазақ газетіне шықты. Қазақ газеті құдайға тәубе бүгінгі күнде мынау Алматыдағы ұлттық кітапханада сирек кездесетін қор деген бар. Сол жерде, мысалы, біз Қазақ газетінің барлық сандарын оқыдық. Сол Қазақ газетінде Алаш партиясының құрылғандығы туралы, сол кездегі жағдай туралы бәрі жазылған. Енді Алаш партиясы құрылды. Осы кезде Ресейдің өзінде қандай жағдай болатты? Уақытша үкімет, неге Әлихан Бөкейхановтар уақытша, ендігі жерге басында уақытша үкіметке қызмет етіп отырып, ендігі жерге Әлихан Бөкейхановтардың уақытша үкіметтің жүргізіп отқан саясаты қазақ зиялыларының көңілінен шықпады. Себебі уақытша үкімет мынау келімсектерді келтіріп жатыр қазақ даласына. Оларға шек қойған жоқ. Бірінші кезекте патша үкіметті тартып алған жерлерін бәрі қазаққа берілу керек. Олай болмады. Уақытша үкіметке жергілікті қазақ ұлтынан гөрі келімсектердің мүддесі жақын болды. Сондықтан ол қазақ даласындағы мәселені ұлттық мүддеде шешуге жігерсіз болды. Енді жағдайдың өзіне қалай өзгереді? Петерборда осы кезде жұмысшы солдат депутаттары, яғни большевиктердің партиясы, Ленин бастаған үкімет, бүкіл билік советтерге берілсін, яғни кеңестерге берілсін деген ұран жариялайды. Ақыры, оның ақыры 1917 жылғы 25 қазанда Ресейде, Петерборда Қазан социалистік революциясы жеңіске жетеді. Бұл деген не? Яғни қос үкімет дедік қой. Сол қос үкімет ендігі жерге уақытша үкіметтің қолындағы билікті большевиктер қайтты, алды. Бұл Петерборда қарудың күшімен қысқы сарайға қару арқылы басып кіру арқылы большевиктер қайтты, билікті өз қолына алды. Сөйтіп Қазан социалистік революциясы жеңіске жетті. Ал бұның өзі қазақ еліндегі жағдайды мүлде өзгертіп сала берді. Қазір арқа жалғастырамыз, бізге хабарласқан көрермен бар екен, сұрағын тыңдап алайық. Тыңдап отырмыз. Саламатсыздар ма? Сіздер бір жақсы керемет тақырып қозғап отырсыздар. Сіздердің әңгімелеріңізді тыңдап отырып, мынандай бір ой келіп отыр. Енді сол Алаш партиясының идеологиясын бүгінгі күні неге мемлекетке ұсынбасқа, неге оны жандандырмасқа, неге оны дамытпасқа, сіздер мені тарихшылар соны неге ұсынып мемлекетке, жаңағы үкіметке ұсынып осы партияны қолдап, сол партияның идеологиясын қолдап бүгінгі күні басшылық қалуға бола ма? Болса ол бізді неге жеткізеді? Рахмет. Рахмет сұрағыңызға. Жауап берейін. Енді өте дұрыс сұрақ. Шынымен де бүгінде Алаш идеясын неге жүзеге асырмасқа деп. Бірақ бүгінде көріп отырсыздар ғой, 2017 жылы 12 ақпандағы сәуірдегі президенттің мынау рухани жаңғыру болашаққа бағдар деген үлкен мақаласы. Осының өзі осы Алаш идеясын бүгінде іске асыру деп ойлаймыз. Өйткені бұл Алаш идеясы деген бұл ұлттық мүдде. Ал осы рухани жаңғыру болашаққа бағдар арқылы адамдардың санасын бұрынғы кеңестік идеологиядан, коммунистік идеологиядан ұлттық идеологияға, ұлттық мүддеге деген адамдардың ой санасын өзгерту рухани жаңғырудың астарында осы дүние жатыр деп ойлаймын. Бүгінгі күнде біз Алаш идеясын жалғастыратын болсақ, біз бүгінгі күнде осы тәуелсіздігімізді тәуелсіз мықты мемлекет боламыз. Алаш идеясы, Алаш зиялыларының алдына қойған мақсаты бұл тәуелсіздік, өз алдымызға жеке мемлекет болу. Ал егер бүгінде енді тәуелсіз мемлекет біз, бірақ енді бүгінде мынандай сұрақ туу керек, осы тәуелсіз мемлекетті қалай сақтап қаламыз? Біз сол жолында қызмет етуіміз керек. Алаш идеясын сол осы тәуелсіз мемлекетті қалай сақтап қалу керек үшін асыру керек. Жақсы. Енді жаңағы әңгімеге оралайық. Ретретімен келе жатсыз ғой енді. Сонымен жаңағы Ресейде де Қазақстанда да қос үкімет орнады ғой енді. Сол большевиктердің жеңісі біздің осы ұлттық жаңағы Алаш зиялыларының арасына бір жік салып, соның бір өзгерістер болды ма сол кезде? Жік салды деп айта алмаймыз. Енді ол қоғамдағы... Олар көзқарастар өзгерді ма, идеялар өзгерді? Қоғамдағы мынау 25 қазандағы Петербордағы октябрь социалистік революциясының жеңіске жетуі Алаш зиялыларын таң қалдырды. Ахмет Байтұрсынов айтқан екен кезінде өз заманында. Бізге ақпан буржуазиялық демократиялық революциясы соншалықты түсінікті болса деді. Біз оны соншалықты түсінікті болды, біз және ол революцияны зор қуанышпен қарсы алдық дейді. Бізге Қазан революциясы соншалықты түсініксіз,
бұл неғылған революция деді. Шынымен еді. Енді қазақ даласы бұрын патша үкіметінің отарында болып кетсе, патша үкіметі құлап қалды ғой. Патша үкіметі құлағаннан кейін енді патша үкіметінің отарында болған елдер өз алдына біз тәуелсіз ел болып, өз алдына ел болуымыз керек еді ғой. Енді кеңес үкіметі құлап қалғанда да солай болды ғой. Мысалы, кеңес үкіметі КСРО құлады, ыдырады. КСРО-ның құрамындағы 15 одақтас республика біз өз алдымызға тәуелсіз мемлекет болдық. Патша үкіметі құлағанда да солай болу керек еді. И солай болды, алаш зиялылар солай қызмет етті. Яғни патша үкіметі құлады, біз өз алдына тәуелсіз ел боламыз деді. И Қазан революциясынан кейін дереу қазақ зиялылар түсінді. Ендігі жерге біз өз алдымызға мемлекет болуымыз керек. Бұл не болған революция? Біз елді бүлікшіліктен сақтауымыз керек деп, осы кезде екінші рет, екінші жалпы қазақ съезін шақыра отырып Орынборда 1917 жылы 13-ші желтоқсанда қазақ зиялыларының басы Орынборда екінші жалпы қазақ съезінде құрылды. Бұл қазақ съезінде 10 ең негізгі деген өткір мәселе қаралды. Бұл автономия мәселесі, ұлт мәселесі, милиция мәселесі, сот мәселесі, осындай білім оқу мәселесі, оқу ағарту мәселесі, негізгі деген ең өзекті деген мәселелер қаралды. Енді осы екінші жалпы қазақ съезінде жинала отырып алаш зиялылары, олардың алдына қойған мақсат бұл өз алдымызға ел болу болды. Шынымен де солай болды. Осы кезде алаш зиялылары екінші жалпы қазақ съезінде алашорда үкіметінің ұлт кеңесінің құрылғандығын жариялады. Ұлт кеңесінің төрағасы болып 3 адам дауысқа түсті. Бұл бірінші Әлихан Бөкейханов, екінші Бақтыгерей Құлман, үшінші Айдархан Тұрлыбаев деген ағамыз дауысқа түсті. Осы екінші жалпы қазақ съезіне 82 делегат қатысты. Бұл 82 депутат, қазір депутат дейміз ғой. Осы депутат бүкіл қазақ даласының облыстан уезден келді. Бүкіл қазақ даласын қамты деп толық айтамыз. Оған ешқандай күмән болмау керек. Енді осы 82 депутат жаңағы 3 адамды дауысқа салды. Сөйтіп 19 дауыспен Бақтыгерей Құлманов, 20 дауыспен Айдархан Тұрлыбаев ағамыз, 40 дауыспен Әлихан Бөкейхан жеңіске жетті. Яғни 40 дауыс Әлихан Бөкейхан қолдады. Сөйтіп ұлт кеңесінің төрағасы Әлихан Бөкейхан болды. Әлихан Нұрмұхамедұлының ең бақытты, өзің бақытты сезінген кезең осы кезең еді. Осы жерден әңгімемізді қоя тұрып, көрерменнің сауалын тыңдап алайық. Тыңдап отырмыз. Алло, саламатсыздар. Сәлеметсіз. Мен сұрақ қояйын деп едім. Мынау 2017 жылы жаңағы большевиктер келіп деді ғой, сол заманда деймін да, Әлихан Бөкейханов бастаған біздің бабаларымыз неге сол кезде тәуелсіздік ала алмай қалды? Жақсы, рахмет. Өте дұрыс, орынды сұрақ. Қазір осыны ары қарай жалғастырамыз. Енді неге енді осы бірден тәуелсіз мемлекетіміз неге автономия деп? Енді бұл Орынборда болып жатты, иә. Сөйтіп ұлт кеңесінің төрағасы Әлихан Бөкейханов болды. Бұл Әлихан Бөкейханов қазақ зиялылары біз алаш автономиясын құрдық, алашорда үкіметін құрдық деді. Енді қараңыздар. Әлихан Бөкейханов осы екінші жалпы қазақ съезінде жер мәселесін қоймайды. Өйткені жер мәселесі бұл өте күрделі мәселе. Мынау бірінші жалпы қазақ съезінде айтқан болатын Әлихан Бөкейханов. Бұл жер мәселесінде дегенде біз неге алаш автономиясы боламыз, бірақ Ресей Федерациясының құрамындағы тәуелсіз автономия боламыз деді. Өйткені бізде жер мәселесі, бізде мұжықтар көп. Сонда айтады Әлихан Бөкейханов, айтады мынау солтүстік облыстардағы мұжықтарды қайтеміз дейді. Біз автономия болу үшін біз қазақ даласын толық тұтастай қамтимыз дейді. Ал енді ана жерді тастап кетуге болмайды дейді. Ол жердің бәрі ең жақсы жер дейді. Ал жерді тастап мұжықты сырып тастайтын болса, біздің шекарадан, ол жерде жақсы жер қалады дейді. Сондықтан біз мұжықпен бірге, келімсектермен бірге қайтуымыз керек дейді. Ол жерді өзімізге қалдыруымыз керек дейді. Енді осы кезде енді ойлаңыздар. Петерборда ұлы октябрь сәті большевиктер Ленин бастаған үкімет билікке келді. Енді осы Ленин бастаған үкіметтің алғашқы кезде олар бүкіл Ресей халқына декларация
үлкен документ жариялады. Ол декларацияда былай дейді. Бұрынғы шет аймақтағы ұлттардың өзін-өзі билеуге құқылы дейді. Яғни, алаш зиялары неге алаш автономиясын, алаш орда үкіметін құрды? Өйткені, большевиктердің өзі бұрынғы шет аймақ деп отқамыз, отар аймақ деп отқамыз Қазақстан ғой. Яғни, біз бұрын патша үкіметінің отарында болдық, шет аймақтағы ұлттардың өзін-өзі билеуге құқығын берді. Сондықтан да алаш орда үкіметін құрып отыр. Бірақ кейіннен большевиктер осы ұлттардың өзін-өзі билеу дегенде енді еңбекшілердің деді. Олар ендігі жерге большевиктер неге үкімет басына келді? Себебі олар мына қарапайым халықты, қара халықты алдады. Шаруаға айтты, мен саған жер берем деді. Жұмысшыға айтты, мен саған завод, фабрика берем деді. Большевиктер кеңес үкімет дегеніміз ол жұмысшы, шаруа, солдат депутаттарының үкіметі. Қолында түгі жоқ. Сонда қайдан алып береді большевиктер? Нені алып береді? Кейінгі большевиктердің саясаты қайтты? Сол шаруа жұмысшыдан қайтты? Барлық дүниені өздері өндіріп алды. Ендігі жерге бастапқыда сондай документ қабылдады, кейіннен бұл документ өзгеріп сала берді. Кейіннен енді большевиктер үкіметінің, кеңес үкіметінің басында тұрған Ленин, сол кездегі ұлт істер, халық комиссарлар қызметінің төрағасы болған Сталин болды. Осы кезде ендігі жерге кеңес үкімет орнағаннан кейін, кеңес үкімет бұрынғы шет аймақтардағы жерлерде де кеңес үкіметі орнау міндетті болды. Сөйтіп 4 айда, яғни қараша, желтоқсан, қаңтар, ақпан айларында бүкіл Қазақ даласында кеңес үкімет орнай бастады. Ендігі жерге Әлихан Бөкейхановтар алаш орда үкіметін, алаш автономиясын құрды да Сталинге айтты, яғни Ленин бастаған. Сіздер Қазақстандағы орнаған үкіметті мойындаңыздар деді. Сөйтіп Ғалелға басып Әлихан Бөкейханов Сталинмен, Ленинмен телефон арқылы сөйлеседі, ал батыстан Жаханша Халел Досмағанбетовтерді Москваға, Петерборға жібереді. Яғни келіссөзге. Бірақ өкінішке орай бұл келіссөзді Қазақ даласында алаш орда, алаш автономиясының құрылғанын кеңес үкіметі мойындамайды. Бір мемлекеттің ішінде екінші мемлекет болмайды. Керісінше Әлихан Бөкейханов айтады. Сендер кеңес үкіметін мойындаңыздар дейді. Неге Әлихан Бөкейхановтар алаш зиялылары кеңес үкіметін мойындамады? Өйткені кеңес үкіметінің алдына қойған мақсаты бұл ұлттық мүдде емес еді. Кеңес үкіметі бұл таптық мүддеде қызмет етті. Оның алдына қойған мақсаты таптық мүддеде. Ол бір ұлтты сен байсың, сен кедейсің деп екіге бөлді. Сөйтіп кедейге жақсы жасаймыз деді. Яғни жұмысшы шаруа дедік қой. Сол жұмысшыны, шаруаны жарылқаймыз деді. Сөйтіп Қазақ даласында ұйып отқан ұлтты екіге бөліп, сен байсың, сен кедейсің деді. Қазақ даласында коммунистер қайдан шықты? Ол коммунистер кешегі байдың есігінде жүрген отын көсеген кедей кепшік болды, жарлы, жабайлы болды. Солар арқылы біз коммунистер жасады. Кедей кепшіктен коммунист жасадық. Жақсы, енді бұл... Енді сөзіңіз ауызыңызда. Енді қараңыз, алаш кеңес үкіметі мойындамады, ендігі жерде 18-ші жылдан кейін елде тек Ресейде емес, біздің жерде де Ресейдің енді ықпалы болып отыр ғой. Билік үшін талас басталып кетті. Енді бұл азамат соғысын алып кетті. Азамат соғысы дегеніміз билік үшін талас. Ресейдің өзінде де, Қазақ жерінде де билік үшін талас басталды. Ақтар мен қызылдар болып соғысты, азамат соғысы басталып кетті. Ал азамат соғысы кезеңінде ендігі жерге большевиктердің алдына қойған саясатын түсінген қазақ зиялылары ақтардың жағына, ақгвардияшылардың жағына шығып, большевиктерге қарсы соғысуға мәжбүр болды. Себебі большевиктер Қазақ даласында ұлттық автономияның құрылуына мүмкіндік берген жоқ. Қазақ даласында кеңестік үкімет, кеңес үкіметі орнау қажет болды. Кеңес үкіметі орнады. Енді жаңағы айтқан әлгі байдың есігінде жүрген жалшы дегеннің өзі де сол заманда сол байдың ағайын туысқаны болды ғой. Біз қазақта тап деген қолданысылған дүние болды ғой сол кезде. Енді қараңыз, Ахмет Байтұрсын былай дейді. Бізде онсыз да коммунизм дейді. Бізде енді ол 20-шы ғасырдың 20-шы жылдарына дейін Қазақ даласы рулық қауымдық қоғамда өмір сүрді. Ол ауыл деген бір атаның балалары болды. Бір атадан тараған ағайындас туыс балалар болды, адамдар болды. Енді қараңыз, кедейдің кедей болуына ол бай кінәлі емес қой. Бай керісінше не деді? Ей, сен ана бала шағаңды асырау үшін менің мына малымды бақ. Сол 10 сиырдың
жүз сердің онын сауып іштеді, сөйтіп семьяңды асыра деді. Жақсы, Күлімкөз Теңізбайқызы, біздің уақытымыз аяқталды. Бұл бір ғасырлық тарихы бар дүниені бір 40 минутта айтып шығу мүмкін емес әрине. Бірақ сонда да бүгін көп мағлұмат бердіңіз. Сізге көп рахмет. Алла барлық істеріңізге жемісті табысты болуын нәсіп етсін. Бұйырса, бұл мәселеге байланысты тағы да сізбен сұхбат құрамыз деген ойдамын. Келгеніңізге рахмет. Құрметті көрермендер, бүгінгі тақырыбымыз алаш қозғалысы жайында болған. Бір ғасырлық тарихы бар, артындағы ұрпақтарына таусылмас мұра қалған алаш қайраткерлерінің еңбегін 40 минутта айтып шығару мүмкін емес. Сондықтан бұл әлі де талданады, айтылады, айтылып та жатыр. Сондықтан сіздерге назар аударып тыңдағандарыңызға көп рахмет.